Ойбай, даланың терезесін ашайық, азан таң атып қапты ғой далада. Мә, біз ұйықтай беріппіз ғой. Бүгін, достар, сәлем, достар, сіздермен мен, Ернар. Достар, бүгін бізде кешегі серияның екінші бөлімі. Қазір қолымды жуып алайын әбден. Қазір мынау киімімді ауыстырып алайын. Қазір киімді ауыстырып алдым. Қазір мен сейфімде ақша тұр ма? Тұр екен. Қазір мен барып қыздарды оятып келейін. Үй деген қап-қараңғы болып тұр ғой мына. Ё-моё. Жақтан да светін жағып, үйдің бүкілін светін жағып шығайық. Қазір мен жазып жіберейін. Қыздар, тұрың. Жазып жібердім. Ей, тұрыңдар, оу, тұр, мә, мә, тұрыңдар тез. Светін жағайын. Мен бұл жақта тұрыңдар. Кім Дильназ тұр? Қойш дейді. Қойш емес. Кешегідей таяқ жейсің. Басым ауырып тұр ше дейді. Ойбай, сен басың ауыра береді екен да, иә? Тамақ ішеміз. Кеттік, тамақ ішеміз. Мына бөпеде бір надоел. Өлі, ана свет өшіріп қайтадан жатайын деп жатырмын. Ой, жатып қалдым. Мамам, өтінемін, сабаққа бармаймын дейді. Ой, мына надоел мына бөпе ше, қолым ұстап алайыншы. Бергелей. Ой, мына бөпеде бір. Кеттік, жүріңдер, тамақ ішеміз. Сабаққа бармаймын емес, дайындаласың сабаққа. Уже сабақтың уақытысы келіп жатыр. Кеше алдында да барған жоқсың сабаққа. Сен мына жаққа отыра тұр. Кәне, ана қыз, неғып тұрсың, жүр енді. Кете жіберейінші. Неге тұрсың? Ой, мына оқымай қалды. Сабаққа барасың. Тез тамақ іш. Бол, тез бол. Тамақ ішесің. Мен сен тамақ істей алмайсың, сабаққа сабақ істеймін, ахахаха. Телефон көр. Сен тамақ істе. Мен сабақ істеймін дейді. Жарайды, барып сабақ істей бермін, онда тамақ істеп қояйын. Тамақ істегеніңше қазір мен қолымды жуып, холодильниктегі заттардан алып алайын. Қолымды әбден жуып алайын да. Канал не істеп жатыр, анау камералардан көріп жіберейінші. Точно сабақ оқып отыр ма екен? Олардың бөлмесі. Ей, телефон көріп тұр ғой сабақ істеудің орнына. Жазып жіберейінші. Ей, неге телефон көріп тұрсың? Ой, мына кішкентай барды мына жаққа. Қайдан көріп жатсың? Не? Камера бар шығар. Ха деп жейік. Не дейді екен? Қайдан? Ой, а, есіме түсті дейді. Десе сабақ істе дейін да. Сабақ істе тез. Ок, ха дей ма? Ой, бұл кішкентай болып алып. Холодильникте не бар өзі ішінде? Қазір мен онда дастархан жайып жіберетін боламын. Ал мен тамақ істеп болайын деп қалдым. О, тамақ істеп болдым. Дастархан істеп қойдым. Мына жаққа толтырып құрып. Мына жаққа сүтін қойып жіберейін. Сүтті қойдық. Ал дастархан дайын. Мен қазір барып қыздарға барып тамағын іштейін. Ой, мына жаққа не болған? Ей, мынаның ішінде сендер гамбургер бәрін қазір жіберейік. Неге бөлмең шашылып тұр сенің дейік та. А, әйтпесе таяқ жегің келіп тұр ма сенің? Маған бәрібір, сен жина. Охо, мынау тілден кепті. Мә саған, мә саған, мен саған жинауды көрсетейін. Ей, мә саған, мә саған, мә саған, мә саған. Ай, ай деп жатып қалған, қарашы. Өйстіп еңбектеп жүріп жинайсың. Қазір сағат қанша болды? Сағат Брукхейвенде сағат 12 болды. 1-де сенің сабағың басталады, тез тез бол. 1:30-ларда бөлмеңді жинап, тамақ ішуге кел. Ана бөпегін көтеріп алып келейінші мен оны. Жаман бұзық қараса, өлә, жаман не мынау. Өлә, мынаны қара, өзі қарны ашып тұр мынаның. Алып жіберейін мынаны қолыма. Кет, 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 кеттік. Үш. Ал мен міне мына қызда бір, ай, бір сен мына осы жаққа тұра тұр. Мынау не сыйлық өзі? Мынау кімнің сүті мынау? Жерге түсіп қапты ғой мынау. Ал, қызым, тамақтан алып отыр. Ал мына жақта чипси қойғансыңдар ма? Чипси жемеңдер, ол пайдасыз нәрсе ол чипси деген. Алмадан ұрып жіберейін. Ал, жей берейін. Тәбетім болмай тұр ше, сендер жей беріңдерші. Мә, мына жақтың бәрін үйде жинау керек болыпты ғой. Мынау кімнің или заттары мынаның бәрі? Ейбай, мынаны қараңдар, шашылып жатыр мына жақта. Мына жақта деген не дейді? Мә, сабақ кешіктім, бармай ақ қояйыншы дейді. Сағат қанша болды өзі? Сағат 2 болайын деп қапты. Сен неге маған айтпағансың? Кеттік, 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 сабаққа үлгереміз, үлгереміз, үлгереміз. Мен сені машинамен апарып тастайын. Бол, тез, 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 бол, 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 сабаққа кеш. Ей, сен қал, кішкентай, кетіп бара жатсаңыз. Ей, кеттік, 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 тез, тез, сабаққа апарып тастайын мен сені. Ойбай, жолдың бәрі яма, яма, ойбай, қашыңдар, ей, қашыңдар, тез, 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 сабаққа, сабаққа, сабаққа. Қиқ деп тоқтаймыз да шығамыз. Короче, есік, үйді құлыптап кетейін, гараж жауып жіберейін мен. Пультпен жабылады ғой гараж. Ей, қыз, кітабыңды алдың ба? Қазір, мә, сен уже мектепке бірінші, сен сабаққа кешігудің орнына, наоборот, ерте келіп қойған шығарсың. 1 марта дейді. Қазір мен жазып жіберейін: «Сабақтан қашпа» деп. Сабақтан қашпа, сабақтан қашпа. Давай ондай, түсіндің ба? Сабақтан қашушы болма, мақма. Сабақтан қашсаң, жаман болады саған. Давай, кешке алып кетемін. Вообще кешікті мынау ше. Мен қазір үйге барып келейінші, үйге барып. Қазір сабақтан анау үш төрт рет қашып қалған ше. Ал мен үйге қарай бара жатырмын. Ана кішкентайды асыққаннан тастап кеттім. Қазір біз кішкентай екеуміз қыдыратын боламыз сөйтіп. Ойбай, мынау кімнің машинасы? Менікімен бірдей біреудің машинасы тұр. Өлә, бүйтеміз, мынаны ашып жіберейік, гаражымызды жаба салайық, гаражымызды светін өшіре салайын. Болды. Кішкентай кәне, анау қай жақта жүр? Анау камералардан көріп жіберейінші. Ойбай, қайтадан ашылып кеткен несі? Ваннада жоқ, мына жақта жоқ, мына жақта жоқ. Қай жақта анау кішкентай? Ей, менің қасымда жүр мынау. Өлә, мынау еңбектеп жүр мынау. Ей, жүр сен. Бұны қаққа апарсам болды. Сені шомылдырып алмасам болмайды, үстің бәрі кір кір болып кеткен. Мен нені көріп жіберейінші, гараждың есігін ашық қалып қойыпты ғой. Болды, жаба салайық. Қазір жүр, мен сені шомылдырып тастайын. Мына бөлмесін сол күйі жинамай кетіпті ғой ше. Келсем, мына жаққа қарай бүйтіп отыр. Кел, мә, кел, сені шомылдырып жіберейін. Давай, шомыл қазір. Өлә, ана билеп тұр, шомылып отқаны несі? Қазір, опа, опа, денеңді ысқылап жіберейін мен сенің. Опа, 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 болды. Кел, мен сені көтеріп алайын. Кел, жүр, киіміңді ауыстырып жіберейін мен сенің. Сағат қанша болды? 5 болыпты уже кеш батып жатыр. Сен мына жаққа кел да, киіміңді ауыстыра бер. Қазір біз ана кімді алып, қыдырып қайтатын боламыз. Ақшаларымды алайын. Кеттік, жүр, жүр, жүр. Үйренген шығарсың уже. Киіміңді ауыстырып алдың ба? Кеттік, сенің әпкеңді ақ қайтамыз да, сөйтіп келеміз үйге қарай. Есікті құлыптадым. Кел, есіктерді жауып қояйық. Гараж ашып жіберейін. Отыр, кел, кел, қасыма отыр. Қазір есікті ашып жіберейін, гараж жабайын. Уже кеш батып қалыпты мынау. Қазір алып келіп жіберейін сабақ. Ей, ей, мынау кім? Че то Аружан, Ділназға ұқсайды екен мынау. Ой, ой, қашып көрмесін, қаштым көрмесін дейді. Ей, бері келе сен, ей. Ей, тоқта. Үйді бәрібір құлыптаулы қаға бармақсың деп ойлайсың. Бері кел. Ей, мынау кім? Өлі, ана кішкентай ұрып жатыр ананы. Жаман ғой кішкентай. Неге жүрсің? Неге жүрсің? Сабақ бітуіне 5 минут қалғанда қашып. Қанша алдың сабақтан? Қанша алыпты екен сабақтан? Өзім білем дейді. 5 алдым. 5 алыптым. Дұрыс, дұрыс. Біз қазір барып қыдырып қайтайық. Кеттік қыдыруға. Қыдыруға барып, не, киіміңді ауыстырып кел. Бүгін мынау кім? Жынды мынау. Аш есікті дейді. Қазір ашайын. Есікті аштым, ал кіре бер. Кім мынау, ей? Мынау кім? Шашып жүрген. Осындайларды жек көремін ше. Жынды ма бір бәле. Менің машинамды былғайын деп жүр ма? Мостан былғап көр. Айыр жейін. Ана кішкентайды қара, ананы ұрып жүр. Кішкентай болып. Тез-тез шықсай, мұқақты кетіп қалды өзі. Камерадан көріп жүресің, не істеп жатыр екен. Бұның соткасы да бір бәле болды уже. Әлі тұр ғой мынау. Телефонмен шұқылап. Қазір айтайын да. Тез, тез кейін бол. Қош дейді. Ё-моё, онда бармайсың. Шық, Аружан, бол тез. Үйге кетеміз. Әй, кетеміз қыдыруға. Мынау қуады екен ғой мынау. Болды дейді, бүйтіп жабайық есіктерді. Болды, келіп отырыңдар. Кеттік. Ал, біз кеттік қыдыруға. Ойбайына түсіп қалған несі тағы. Кел, отыр, Аружан. Бол, тез отыр. Өлі, ана арқасына отырып алып, жарайды, мына тұрған жер ғой. Барып қыдырып қайтатын боламыз. Түнде, короче, түн болып кетті, дала. Мына Брукхейвен көшелері жаңадан жаңарып кетті ше. Мына не жер? Аркада дейді. Ана ойнайтын жер ма? Ойнайтын жерге кіреміз, а, қыздар? Кіресіңдер ме сендер? Ей, мам дейді. Не болды? Жазайын, не болды? Не болды? Лагерьге барайық, а, дейді. Лагерьге енді қазір түн болып кетті, ертең барамыз, бүгін қыдырамыз әбден. Келіңдер, қыдырайық. О, мынаны ойнаған рахат екен, е. Мә, ойнайықшы. Әбден ойнап ойнап алыңдар, ертең бармаймыз. Опа-ну! Көрдіңдер ма, мен қалай ойнаймын? Айран ғой мен, көрдіңдер ма? Әне, әне. Ойбай, мен бала ұқсап ойнап кеткенмен. Фу, не мынау, басқа жерге барамын мен дейді. Басқа жерге бармайсың, кеттік менімен бірге. Мына жаққа отырайын. Қайтемін де кеттік. Ана кішкентай жақта әлі ойнап жатыр. Ойбай, мына кішкентай жаман не. Неғып артынан отырған анау бізден жырқиып жүр ма? Ей, ау, ару бол. Мына қай жер? Маникюр ма? О, как раз маникюрға кеттік. Қазір машинам бар ғой. Кілттеп қояйыншы. Вау дейді, осындай жерге келесің ғой сен, басқа жерге қақа барасың басқа. Кеттік. Ой, бо, мынау менен бұрын отырып алды мыналар. Мен шашым, давай жасылға істей салайық. Жасыл түспен істесін. О, ойбай, шашым жасыл болып кеткен ше. Басқа түске істейін тағы қазір. О, мына жақта кайф екен, ей. Ақшылдау, сарылау түске істейін да. Жасыл түс жараспайды екен маған. Ой, бо, мына сары түске істеп алған мыналар не? О, бәсе сары түс әдемі. Әдемі болып қалды. Ене қалып шашым бүйтіп отырып алып жуып жіберейін енді. Е, кім жуады мына жақта? Кім парикмахерский өзі? Мына жақта ешкім жоқ па? Немене білемін, мынау соткамен ойнай береді екен, е. Е, сотканы таста тез. Мына жақта не бар өзі, көріп жіберейік. Басқа не бар мына жақта? Мә, қолым саған істеп бер маған тез. Бол, тырнағымды істеп жатырмын қазір, екеуміз тырнақ істеп жатырмыз. Е, бол, не, мынаған қанша ақша кетті онсыз да. Мә саған, мә, міне, міне, ақша осылар, осылар, міне, болды, кеттік. Бердім мен ақша сендер үшін. Фу, сенің тырнағың дейді. Ой, нормально ғой, лакпен бояған, нормально емес па? Лак норм деймін да, лак норм. Машина негізі сатып алатын жерге кету керек еді маған, новый машина шығаратын жер, дәулеу бір. Ну, бопты, мынандай машина ма бізге болады. Ой, мынаулар немене береді? Мен рульге отырып алған. Е, тұр, ей, рульден тұр, отырып алған, қарашы, рульге, артына отыр сен. Ал, кеттік. Ал, мына машина хотя бы норм мен үшін. Мына жақта осындайлар, мына жақта не сататын? Тамақ сататын жер, үйде тамақ тола. Яғни дейді, плаза дейді. Плазаның ішіне кіріп көрейік онда, не бар өзі. Кеттік, машинамызды бүйтейік та, машинаны кілттеп кетейік. Кеттік. Е, түссей, неғып отырмын? Қойшы деген несі? Онда өзің қал дейін да. Онда өзің қал, киноға барам, ақша бер дейді. Е, бұл қыз да бір. Ма, ақша саған жете ма? Жазып жіберейін, жете ма деп. Жете ма, жете ма? Бір 10 доллар жететін шығар. Ахаха, тағы бер, жетпейді дейді. Ойбай, басқа соны жеткізе, жазып жіберейінші, соны жеткіз тамаққа дейді. Жоқ, тамақ үйден ішесің. Біз кірдік. Ал, ана кішкентай екен өзі. Ё-моё, ана кішкентайда бір мынадай. Осының ішінде кино бар емес пе өзі? Movies дейді. Давай киноға кіріп шығайық. Басқа қандай кино керек сендерге? Мына жақта не бар? Бұл жақта кинолардың аттары. Қазір попкорн алып жіберейін мен, попкорн жейміз ғой қазір ішке кіріп. Кеттік, киноға кірейік. Ал, о, мына жаққа кірейік. О, кино басталып кетіпті. Е, сен мына жақта отыр ғой мынау. Е, Аружаным, ойбой, попкорн жеп тұрып көріп алайық киномызды. Е, мына бағана біз үйге келдік, мына бағана бес алдым ба? Тексеріп көрейікші. Күнделік әкел, күнделігін алып келдік та. Соткадан баса алмайды мынау. Өлі, е, саған айтып жатырмық енді. Қош, қош, ема дейді. Өлі, қош, емасын дес. Бол, бол деймін. Қол қойып берейін деп өтірік алдасақ. Ка әкелем төбеден дейді. Болды, алып келсін. Бес алған шығар, өтірік қол қойып беремін деп алдап жібердік. Мына отсын, қара, кино қосып көріп отыр. Ойбай, не көріп жатыр мынау? Болмайды саған ондай көруге. Осыны көре бер сен. Өлі, мынау неге ауыстырып тастады? Өлі, жаман мынау, өзімен өзі ауыстырып жатыр. Кәне, әкел күнделікті. Мә, білмес дейді. Не дейді? Мә, білмейсіз деген несі? Әкел тез, бұл, әкел, көрейік күнделігіңді. Кәні, екінші бетті көріп жіберейік. Төрт, нормально. Ей, бүгінгі кеше үш алғансың ғой. Ей, сен бүгінгі үш алыпсың ғой. Мә саған, мә саған, мә саған, бері кел, бері кел, бері кел, қашпа дедім. Мә саған, мә саған. Өлә, мына Аружан ұрып кетті мынаны. Мә саған, мә саған, мә саған, мә, жә, мә саған. Енді бүгінгіге бәрін реттейсің. Ертең бес алмасаң, таяқ жейсің. Қазір мен сені өзім таяқ. Әкел соткаңды, маған бересің. Бол, әкел соткаңды тез. Бол деймін. Е, бол, мына таяқтың дәмін көрмей тұрғанда, бол деймін. Әкел, бол, бол. А, жоқ дейді. Мә саған, бері кел, мә саған, мә, мә, қашам деп ойлайсың? Мә саған, мә саған, мә, мә саған, мә саған, мә, бері кел, бері кел, бол, мә саған, бері кел, бері кел, мә саған. Қаяқта анау? Мә, мені құтылып үлгерді анау, таппай қалдым ғой. Ал, достар, бүгін бізде де екінші серия тәмам. Мынау мына жақта жүр ғой. Ал ендеше, сау болыңыздар.